Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының негізгі құрылудағы мақсаты, міндеті бұл осы еліміздегі ислам діні насихаттаудың жағы, және де ағартушылық жұмыстың негізгі бағыттары фәтуа беру мәселесі мақсат міндетіне жатады. Ағартушылық деген кезде бәріміз дұрыс түсінуіміз керек, бұл жерде жағы діни тұрғыдан сауатын ашу, және де қажетті дін мамандарын дайырлау. Осы мақсатта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ауданды, қалалық, тіпті ауылдық мешіттердің жанынан діни сауат ашу курсын ашқан. Бұл жерде келген 7-ден 70-ге дейінгі жастан жасамыстың барлық келіп діни сауатын ашуға мүмкіндік жасалады. Діни сауатын ашу дегенімізде мен алдарыңызда тұрғанда Құран Кәрімді міне ашып оқу. Яғни бұны қалай оқиды, ережесі қалай деген секілді осыдан басталады. Оның ішінен дінге қызығушылық танытып, Құранды жатқа үйренгісі келетіндер болады. Яки болмаса діни білім алып, біздің кейбір танымал ұстаздарымыз бар, имамдарымыз бар, солар секілді білімді азамат болғысы келетіндер бар. Оларға біздер медреселерді ұсынамыз. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты 9 медресе колледж бар. Медресе колледж деп атауымыздың себебі Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі бар. Және сол жерде бекітілген нормативтік және құқықтық актілер бар, білім берудің жүйесі бар. Медресе колледж статусындағы техникалық білім беру бағытындағы барлық стандартқа сәйкес берілетін білім ордасы. Мемлекет тарапынан бекітілген, және де рұқсаты бар, лицензиясы бар, бітіргеннен кейін барып базада тіркелген дипломы мемлекет тарапынан кез келген оқу орнында немесе жұмыс орнында ол жарамды болған. Ал енді жалпы ол жердегі 85% діни білім беріледі. Қалған 15-20% бұл зайырлы білім. Зайырлы білім деген ол енді базалық білімдер бар. Айтайық, қазақ тілі, шет тілі, философия, әлеуметтану, саясаттану, құқық негіздері, дене тәрбиесі мысалы. Бұл сабақтар бүкіл біздің жоғары оқу орнында да, орта оқу орнының барлығында ол міндетті пәндер. Бұл міндеттерді оқытылады оларға. Құранды толық жаттағым келеді дейтін болса, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты 6 қарелық орталық бар. Яғни тек қана ол жерде Құран жаттатады. Ол Шымкент қаласында бар, Кентау қаласында бар, Астананың іргесінде бар, Алматыда бар, Көкшетауда бар. Бұларды бітіргеннен кейін не істейді? Жасөспірім ары қарай білімді жетілдіремін десе, мысалы медреседен тағы да жоғары білім аламын дейтін болса, біз Нұр Мүбарак университетін ұсынамыз. Бұл 2001 жылдан бері қызмет етіп келе жатқан біздің діни басқарма қарасты оқу орын. 30 жылдық кезең болды. Етек жеңімізді жинап, мамандарымыздың шет жағасы енді докторлық, профессорлық атаққа жетті, бірақ дегенмен де әлі де мықты білікті маман ол қажет ақ. Себебі дін мәселесі бұл жыл өткен сайын күрделеніп келе жатыр. Жаһандану мәселесі бар, қазіргі кезде мына енді ғаламтор мәселесі бар, әр жерден шығып алып шейх болатын, уағыз айтатын, елдің санасын, жастардың санасын улауға тырысатын топтар бар, бірақ олардың барлығына идеологиялық тұрғыдан жауап беру үшін міндетті түрде бізде мықты, білікті, білімді мамандар қажет болады ол алдағы уақытта да. Жалпы бүкіл әлемде бар үрдіс, Қазақстанда да бар үрдіс, шетелге оқу деген кез келген жастың бір аңсары алып тұрады ғой. Енді оны тоқтату мәселесі ол әсте болды енді қиын болар, себебі кез келген салада адам шетелге барып оқығанды көреді. Сол шетелде оқып жатқан студенттердің ішінде солардың басын қосатын, соларда үнемі байланыс орнату үшін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан талаба қауымдасы құрылды. Талаба. Талаба деген сөз ол студент деген сөз. Оқып жатқан балдарымыз сол талаба қауымдастығын құрып, солар арқылы шетелдік студенттермен біздің Қазақстанда байланыс құрып, бір жүйе жасау. Егер де соның барлық жүйелерді жасалатын болса, сол мамандарды да ертең қызметке тартатын боламыз. Біз кеше мұсылман болған қауым емеспіз, ата-бабаларымыздың ішіне көп болды, діндер, оқығандар, тіпті арабтарға барып, араб тілін дінді үйреткен біздің бабаларымыз болды. Жалпаған кезде біз енді соншалықты дәрежеде өзіміздің тарихымыз жұтаң деп айта алмаймыз. Біздің тарихымызда бай, енді атауын алған жерде тік қалады дейді ғой. Енді сондай бабалардың ұрпағы бола тұра, біздің де сауатсыз болуымызға ешқандай да жаңағыдай жол болмау керек. Міне, біз сол шәкірттерімізге, оқып жатқандарымызға мүмкіншілікті жасап жатырмыз. Алдағы уақытта да бұл жалғаса түседі. Өйткені оның барлығы осы біздің елдің азаматтары.